Сәлем, достар! Кеше мен Каспи магазинінен осындай өзіме керемет посылка алдым. Өзін құрметтейтін, өзін жақсы көретін әрбір әйелде осындай зат болуы тиіс. Мен өз өзіме сыйлық жасадым және өте ризамын сыйлығыма. Бұл нәрсемен мен күніне екі рет пайдаланамын және өте жақсы нәтиже беріп келе жатыр. Мына видеоны сіздер үшін түсірдім. Осындай керемет затты өзіме, для себя любимый, заказ бердім. Өз өздеріңіз жақсы көріңіздер, ұнатқан нәрселеріңізді алыңыздар. Мінекейіңіздер, жұмбақтамай айтайын, бұл бетке арналған массажер, роллер және гуашь. Таң атқанда осымен бетіңізге массаж жасасаңыз және жатар алдында жасасаңыз, өте керемет. Таза нефрит тасынан оригинал жасалған. Бұлардың подделкалары да бар. Подделкалар 1500 теңге тұрады. Мынау оригиналы, бұның бағасы бар болғаны 6000 теңге. Мінекей, ішіне кітапшалары да шығады, қалай жасау керектігі. Мына тас, таза нефрит тасы, мұздай болады екен, салқын болып тұрады екен тас. Бетіңізге прям жаққан кезде мынандай тамаша сывороткамен, андай креммен, уже осы крем мен сыворотканы осымен үшінші рет алып жатырмын. Меніңше, Каспи магазинде бағалар өте тиімді екен, чем косметика сататын дүкендерге қарағанда. Маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мен, Алуа Омар.